Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдалдырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Аптасына 8000 дана салат жапырағын өсіріп отыр. Талдықорғандағы жасыл желек өсіретін жалғыз жылыжай жаңа жылдан аумағын ұлғайтпақ. Дарындар іске облыстық байқауы қорытындыланды. Облыс әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылған сайысқа өңірден 27 өнерпаз қатысты. Алпамыс, орақты, Қобыланды батыр жырларын жатқа білетін өрендер өсіп келеді. Талдықорғанда жыр жауқар облыстық жас жыршылар байқауы өтті. Бүгін облыстық мәслихаттың кезектен тыс 13-ші сессиясы өтті. Онлайн форматтағы басқосуда үш мәселе қаралды. Біріншісі, Алматы облысындағы құқық бұзушылықтың алдын алу жөніндегі комиссия құрамы бекітілді. Сондай облыстық мәслихат депутаты Серік Ақсубаевтың өкілеттігін мерзімінен бұрын тоқтату ұсынылды. Шешімді қатысушылар бір ауыздан қолдап дауыс берді. Тәуелсіздікке тарту Жамбыл ауданы Самса ауылдық округінде жаңа әкімдік ғимараты пайдалануға берілді. Тозығы жеткен нысан шатырынан еденіне дейін жаңаланған. Самса ауылдық округінде ескі әкімдік ғимараты 90 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Әбден тозған нысан 2019 жылы ауыл ел бесігі жобасына ұсынылған. Қаржы мақұлданып, мемлекеттік жоба аясында ауылға жаңа ғимарат салынды. Мұнда қызметкерлер мен келушілер үшін барлық жағдай жасалған, материалдық техникалық база толығымен жаңартылды. Ал халыққа ыңғайлы болу үшін әкімдік енді open space форматымен жұмыс істейді. 7 маманның кабинеті, әкімнің отыратын бөлмесі, кабинеті, қабылдау бөлмесі, және де елу адамға арналған актовый зал бар, мәжіліс зал дейміз. Жақсы салынған, негізі жылы қолданысқа беріліп жатыр. Мердігер компанияға көп рахметімізді айтамыз. Осындай жақсы дүние ауылымызда бола берсекен деп тілейміз әрқашан. Жаңа өндірістер ашу, инвестицияларды тарту, шағын және орта бизнесті дамыту, тұрақты жұмыс орындарын құру – бұл мемлекет басшысының маңызды тапсырмасы. Осы бағытта Жамбыл ауданында белсенді жұмыс істеуде. Сарыбай би ауылында ауыз сумен табиғи шырын шығаратын зауыт іске қосылды. Кәсіпорын директорының айтуынша, бірінші кезеңде компания көлемі 5 литрге дейін таза ауыз су шығарады, ал екінші кезеңде шырындар мен басқа да алкогольсіз сусындарды құю қарастырылған. Да, біз бұл жерден 300 метрлік артизандық су қазылған. Осы жерден бутылкадағы сулар шығады. 0,5, 1 литр, 1,5, 5 литрлік сулар шығады. Бұл шақта бұл лимонадтар шығады. Лимонадтар осы алдымызда 2 айдың көлемінде лимонад газдалған суларды қосамыз. 2025 жылға дейін жалпы ауданда құны 22 миллиард теңгелік 5 инвест жоба іске асырылады. Кәмшат Мұхамеджан, Адель Ақжаркенова, Жетісу арнасы, Жамбыл ауданынан. Жылыжай жұмысы қыза түсті. Мереке күндері тағам дәмдейтін, әрлейтін жасыл желектерге сұраныс көп. Ал Талдықорғанда мұндай өнім өсіретін нысан біреу ақ. Атауы да жасыл желек. Жасыл желек өсіруде табысты кәсіп. Талдықорғанда зірге бұл шаруамен өндірістік деңгейде тек Аяулым Қуанғалиева ғана айналысады. 2018 жылы жылыжай құрылысын қолға алып та 2021 жылдың басында іске қосты. Бүгінде нарықтан өз орнын тауып алды. Хотела что-то производить. Қалалықтарға бір пайдалы іспен айналысқым келеді. Ойлана келе салат жапырақтарын өсіруді қолға алдым. Титтей жапырақтан не пайда табасын деп күмәнданғандар да болды. Бірақ мен игі идеямды жүзеге асырдым. Жасыл дәрумендер адам ағзасына тиімді. Сондықтан да болар кәсібім табыста келе бастады. Жылыжай заманауи, қондырғылары Ресей мен Еуропа елдерінен әкелінген. Су үнемдеу технологиясын қолданады. Жүйе фито деп аталады. Қол күші аз жұмсалады. Нысан аптасына 8000 дана голландиялық салат жапырағын өсіреді. Қаладағы сауда желілері арқылы сатылымға шығарады. Жалпы қалада 8 жылыжай бар. Жетеуі көкөніс өсіреді. Агроөнеркәсіп кешеніндегілер тегіс мемлекет қолдауын көріп отыр. Қала әкімдігі тарапынан ағымдағы 2021 жылы ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне 335 тонна дизель отыны берілді жеңілдетілген бағамен. Және де осы біз келіп отқан жылыжайға алдағы уақытта арзандатылған бағамен электр энергиясын қосу жоспарлануда.
Жылыжай 10 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Алдағы жылы жұмыс орны көбейу мүмкін. Нысан басшылығы нысан аумағын тағы 15 сотық қаулыға айтпақ. Екінші блокты іске қосып, тұтынушылар тізіміне мейрамханалар мен дәмханаларды қосуды жоспарлап отыр. Алмат Хамид, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы. Адам құқығын қорғаудың жаңа үлгісі қылмыстық процеске үш буынды модель енгізу президент жолдауындағы тапсырманың бірі. Мақсат қылмыстық қудалау мен сот төрелігін іске асырудың жаңа жүйесіне көшу. Жұмыс жоспары мен бағыттары Текелі қаласының прокуратурасында өткен жиында талқыланды. Айта кету керек, өткен жыл соңында тергеушінің негізгі шешімдері прокурормен келісу туралы заң қабылданған. Бұл үш буынды модельге көшудің бірінші кезеңі. Екінші кезеңінде прокурорға айыптау актісін өзі толтыру құқығын беру ұсынылып отыр. Яғни адамды күдікті деп тану, тергеу мерзімін өзгерту, істі тоқтату туралы шешімді тек прокурор заңдастырады. Ал электронды іс жүргізуді енгізу процесті жедел әрі жеңіл етуге мүмкіндік береді. Айыптау актісін жасау құқығын прокурорға кезең-кезеңмен беріледі. 2022 жылдан бастап бірқатар аса ауыр қылмыс, 2023 жылдан сыбайлас жемқорлық бойынша істер, ал 2024 жылдан бастап барлық істер бойынша енгізілмек. Тергеушінің есебінде тергеу нәтижелері туралы қысқаша тұжырымдар ғана болады. Жиналған дәлелдерге талдау жасалмайды. Барлық сотқа дейінгі тергеп тексеруге қорытынды беретін түпкілікті құжат ол прокурордың кеңейтілген айыптау актісі болып саналады. Петропавлдағы жылу электростанциясында апат болды. Ал балалар әдебиеті үшін жыл соңы табысты өтті. Мемлекеттік тапсырыспен бағытталған 40 кітап кішкентай оқырмандарға жол тартты. Ел жаңалықтар кезекте. Петропавлда жылу электростанциясында апат болып, 28 жастағы жігіт ауыр жарақат алды. Ыстық будан денесінің 40%-ын күйік шалған жұмысшы жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізіліп, жансақтау бөліміне түсті. Дәрігерлер оған терапия жасады. Айта кетейік, демалыс күндері кәсіпорында екі қазандық істен шығып, қалаға берілетін жылу мөлшері азайды. Қазір қосымша агрегаттарды қосу жағы қарастырылып жатыр. Зардап шеккен жұмысшы мердігер ұйымның атынан жөндеу жұмыстарын жүргізген. Балалар әдебиеті жыл аясында мемлекеттік тапсырыспен жарыққа шыққан 40 кітаптың тұсаукесері өтті. Биыл балалар әдебиетінің жылы болып белгіленген еді. Енді балалар әдебиетін қолдау 2023 жылға дейін созылады. 168 аталым мен 492 мың дана кітап басып шығарылып, республикалық мемлекеттік кітапханаларға тегін таратылды. Оның 40-ы балалар әдебиетіне арналған. Жалпы таралым 120 мың дана. Қазақстанда жаңа жылдық ұжымдық кештерді өткізуге рұқсат берілді. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің орынбасары, елдің бас санитар дәрігері Ерлан Қиясов жаңа жылдық ұжымдық кештерді өткізу туралы мәлімдеме жасады. Шағын және орта бизнес объектілері қатысушылардың бәрінде жасыл мәртебесі болған жағдайда және санитарлық карантиндік талаптарын сақтағанда ғана жаңа жылдық кештер өткізе алады. Әр өңірдегі шектеу шаралары қандай аймақта орналасқанына байланысты. Ел жаңалықтарын ғаламтор ақпараттарын негізінде дайындаған Аяулым Сансызбаева. Дарындар іске облыстық байқауы қорытындыланды. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандар арасында ұйымдастырылған шара. Облыс әкімдігінің қолдауымен өткен сайысқа 17 аудан мен 3 қаладан 57 өнерпаз қатысқан. Қорытынды сынға 21 үміткер жолдама алып, өнер мен қолөнер бойынша сынға түскен. Яғни 18 бен 45 жас аралығындағы дарынды азаматтар мүмкіндіктерінің шектеулі болғанына қарамастан қоғамның белсенді мүшесі екендіктерін танытты. Олар байқау шартына сай бойындағы шеберліктерін көрсетуге талпынған. Жалпы конкурс қорытындысы бойынша жеңімпаздар жүлделі орынға ие болды. Қатысушыларға арнайы диплом мен сыйлықтар табысталды. Өнерімді шыңдап осы жерге талантымды ары қарай жалғастыру үшін осы конкурсқа келіп отырмын. Осында торға өткеніме өте қуаныштымын. Ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Өкінішке орай бұл байқау ешқандай мемлекеттік бағдарламада бүгін жоқ. Бұл тек қана өзіміз әйтеуір хат жазып, әкімдерге шығып, жалынып дегендей осыны өткізіп жатырмыз. А негізгі бұндай байқаударды мемлекеттік бағдарламаға кіргізу керек. Кәдімгі бюджеттен ақша бөліну керек. Өзінің графиктары болу керек. Сонда бұл байқау өте тамаша болып өтеді.
Полиция қызметкері көршісінің екі баласын өрттен құтқарды. Оқиға 26 желтоқсанда Талдықорғанда тіркелген. Абырой болғанда көз жұмғандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрт болашақ шағын ауданындағы 6-шы үй 10-шы пәтерде тіркелді. Баспанада 17 жастағы бойжеткенмен екі бала болған. Оқыс оқиға туралы көршілеріне хабарлаған. Әлішер Еріков ойланбастан бірден қызыл жалынды өшіруге кірісті. Өрт сөндіру қызметі келгенше толық сөндірген. Айта кетсек, Әлішер Еріков қалалық полиция басқармасында қызмет етеді. Аға тергеуші. Бір есікті тоқылдатты. Көршінің есігінен қара түтін шыққан көрдім. Қарындасын екі баласы болды үйде. Солар деревьеге кіргізіп алдында жаңағы өртті сөндіруге әйеліме екі шелекті алып су толтыр дедім де деревье жаңағы қызметкерлер шақырсын жүзге звонап деп айттында жаңағы өртті енді жаңағы ішінде қара түтін болғаннан кейін ештеңке көрінбеді себебі ана қолмен ұстап кіріп жаңағы өртті сөндірдік. Өрттің шығуына жасанды шыршаға ілінген жарық шамдар себеп. Салдарынан жасыл желек жанындағы диванның бір шеті өртеніп кеткен. Бұл ретте төтенше жағдай қызметкерлері барлық тұрғындарды сақтық шараларын сақтауға шақырады. Шыршаны бұтақтары қабырғалармен төбеге тиіп кетпеу тұрақтың негізінде орнатылуы қажет. Оны безендіру үшін мақтадан және қағаздан жасалған ойыншықтармен безендіруге тиім салынады. Электр гирляндыларды тек қана зауатты шығарылған, сертификатталған гирляндылармен пайдалануға рұқсат беріледі. Токқа қосып, кетіп қалдыруға болмайды. Мадина Берқызы, Ерлан Азамбай, Жетісу телеарнасы. Балаларға базарлық, жетісулық 200 балаға президент атынан жаңа жылдық сыйлықтар табысталды. Мемлекет басшысының мерекелік тартуына ие болғанның бірі Ескелді ауданы Бақытбай ауылының тұрғыны Әсия Мұқиятқызы. Президенттің жаңа жылдық сыйлығын табыстау Аяз ата мен Ақшағарға тапсырылған. Олар ерекше безендірілген көлікке мініп Асияның үйіне қарай жол тартты. Мемлекет басшысының тартуын арқалап келген қонақтарды өнерлерін өлең оқып қарсы алды. Ақ киімді денелі ақсақалды, соқыр малқау танымы астыры жанды, үсті басы аққырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Жаңа жыл кейіпкерлері осыдан соң президент атынан әзірленген сый-сияпаттарды ұстатты. Оның ішінде қыстық киімдер мен аяқ киімдер, тәттілер мен ертегілер кітабы бар. Осындай сыйлық беріп жатқанына бүгін мен өзімді бақытты әрі қуанышты сезініп отырмын. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев президентімізге өте жақсы рахмет айтамыз. Ұстаздарымызға да шексіз рахмет айтамыз. Осындай бізді жетелеп келе жатқандарына. Ұстаздарымыз болмаса осындай жарыстағы жетістіктер алмас едік. Жарыстағы жетістіктер арқылы ұстаздарымыз арқылы осындай керемет сыйлықтар алып жатырмыз. Асия 5-ші сынып оқушысы, Бақтыбай ауылы Сәкен Сейфуллин атындағы мектепте оқиды. Көпбалалы отбасынан шыққан өрен оқуда озат. Халықаралық математика жарысының жүлдегері, республикалық білім сайыстарында бірнеше рет топ жарған, ұстаздарының мақтанышына айналған. Жалпы баланың өзі деген қабілет өте тамаша. Қай жағынан болса да математика болсын, жоқ пән сабақтары болсын. Өзі алдыға ұлтанып, интернет желілерін өте тиімді пайдаланып, ақпараттарды біліп келе алады. Өте тәрбиелі, өнегелі, үлкендерді сыйлай алатын өте тамаша баланың бірі. Мен сондай бала тәрбиелегеніме өте қуаныштымын. Ескелді ауданы бойынша 6 балаға президенттің жаңа жылдық сыйлығы берілді. Олар аз қамтылған, көпбалалы және толық емес отбасылардан шыққан. Сонымен қатар әртүрлі жетістіктерге жеткен дарынды оқушылар да мерекелік тарту алып мәз болды. Әділет Балтабек, Жетісу арнасы. Жапондар гибрид көлік ойлап тапты. Канадада күн райы минус 50 градусқа жетті. Ал оңтүстік Корея тұрғындары онлайн саудаға 14 миллиард доллар жұмсаған. Жаһан жаңалықтарын көріңіздер. Жапондар гибрид көлік ойлап тапты. Жоба авторларының айтуынша, ол тас жолмен де, шойын жолмен де жүре алады. Сыйымдылығы аз да емес, көп те емес 23 жолаушы. Әзірге мұндай көліктің үшеуі ғана жасалған. Канадада күн райы минус 50 градусқа жетті. Айтуларынша аймақта мұндай аяз бұрын соңды болмаған. Синоптиктер ел аумағына Арктика жақтан суық ауа ағыны жеткенін айтады. Билік демікпе сияқты созылмалы ауру бар тұрғындарға сыртқа шықпауды ескертті. Аяздың беті бірнеше күнге дейін қайтпауы мүмкін.
Оңтүстік Кореяда тұрғындар онлайн саудаға 14 миллиард доллар жұмсаған. Бұл алып сатудың онлайн түрі. Корейліктер биыл дәл осы интернет саудаға бұрынғыдан 20%-ке көп шығынданған. Виртуалды дүкеннің артықшылығы үйде отырып ақ өзге елдегі тұтынушыға тауар сата аласыз. Бұл жаңашылдықтан Кореяда қазақтар да сырт қалған жоқ. Топтаманы ғаламтар ақпараттармен дайындаған Айолым Жерсінғызы, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі күн мәліметі өңірімізде бетахуал күннен күнге жақсарып келеп, соңғы тәулікте 10 адамнан вирус анықталды. Оның 9-ы симптомдық, біреусі симптомсыз. Де жұқтыру бойынша Талдықорған, Текелі қаласы мен Жамбыл, Ұйғыр аудандары да 2 жағдайдан, ал Қарасай, Талғар аймақтарында 1-1 адамнан анықталды. Жалпы 58 мыңға жуық жетісулық тәж құрығына ілінген, жағдайдың ұшуына тұрғындар вакцинадан көптеп бас тартуы себеп. Мәселен, өңірімізде індетке қарсы екпенің бірінші компонентін халықтың 74% алса, 69% қос компонентімен қамтылған. Сондықтан ақ халаттылар екпе алуға кеңес береді. Талдықорғанда жыр жауһар атты облыстық жас жыршылар байқауы өтті. Онда өрендер Алпамыс, Орақты, Қобыланды батыр жырларын жатқа оқып сынға түсті. Шараға аудан қалалардан 170-ден аса үміткер қатысып, финалға 22-сі шықты. Бұл жыр бәйгесіне өңіріміздің аудан қалаларынан әуелде 176 үміткер қатысып өзара бақ сынасқан. Олар Алпамыс, Орақты, Қобыланды батыр жырларының бірінен үзінді оқып, бейнеролик жолдаған. Өз қатарларынан оза шапқан 20 қатысушы екінші кезеңге жолдама алды. Бірі талғарлық, ол жас Жақыппек, 11 жаста. Ол бала кезден домбыра шертіп, жыр дастанды сүйіп оқиды. Ей, ақтөбеде адасқан халық пышақ тізіп, қонса-қонсыз адасқан. Мен бос уақытымда домбыра шертіп, домбыра машықтанам. Мен дәстүрлі әншімін. Дәстүрлі әнде Дәнеш Жақышев, сондай атақты тұлғалардың әндерін орындаймын. Бұқар жыраудың және Қобыланды жыры, Досмұхамед жыраудың тоғай-тоғай-тоғай су жырларын орындаймын. Сайыскерлердің жырды толық жаттап қана қоймай, өзге дастандарды білуі бағаланды. Шығарманы нақышына келтіре орындауы ескерілді. Сонымен қатар ұлттық аспапта ойнай білуі де сараланды. Негізгі алға қойылған мақсат біздің жас жыршылық өнерді болашақ ұрпаққа дәріптеу. Өйткені біздің осы өспелеткен ұрпақтарымыздың өзі жыршылық өнердің не екенін түбегейлі түсіне білу керек. Бұнда жаңа кішкентай балаларымыздың домбыраменен жаңа әлқиссасын қоса отырып, жаңағы әңгімелеп жырды халыққа жеткізуді негізгі санаға соны алдық. Содан кейін жаңағы біздің кішкентай балаларымыздың өздерінің қоржындарына осы жыршылардың және жырлардың барлығын жаттап қоржындарына толтыра білсе екен деген. Шашасына шаң жоқпаған жүйріктер байқау соңында басқарманың алғыс хаты, арнайы дипломы мен ақшалай сыйлықтарымен марапатталды. Жарыс қорытындысына сәйкес жүлделі бірінші орын Райымбектік Ақжол Мүсілімге бұйырды. Ол 200 мың теңге ұтып алды. Бұл ауданның Ерасыл Мүсілім атты оқушысы жүлделі екінші орынға жайғасты. Ал Айша Сейтжапар мен Ақтан Сержанұлылар үшінші орынды қанағат тұтты. Қатысушылардың ешбірі құр қол қайтпады. Олардың барлығына ынталандыру сыйлығы 50 мың теңгенің сертификаты табысталды. Енді жыр деген қазақтың қазынасы ғой. Бұны ешқашан ұмытуға болмайды әрине. Бұл жердегі біздің басты қағидамыз домбыра, сосын мақам, ән айту. Яғни жыр деген өзі әңгіме. Жаңа көргендеріңізде мен Құлманбет жырын әлқиссасымен қосып, жаңағы әңгімелеп, бүкіл бір оқиғаны айтып бердім. Енді бұл жарыстың ұйымдастырушыларына үлкен рахметімді айтқым келеді. Осындай жастарды қолдап жатқандарына. Айта кетерлігі, жыр жауһар облыстық жас жыршылар байқауы тілдерді дамыту басқармасының бастамасымен қолға алынған. Мақсаты өскелең ұрпақтың төл әдебиетке қызығушылығын, құрметін арттыру. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл шара жалғасын тауып, жыл сайын өткізіліп тұрады. Әмина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғанда ақын журналист Серікқалиевтің болашаққа хат атты шығармашылық кеші өтті. Қаламгер бұл шараны тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнады. Әрі 60 жылдық мерейтойымен орайластырды. Көпшілік алдымен кеш иесі жайлы деректер фильмін тамашалады. Артынша әуезді ән мен ғибратты әңгімелер, терме толғауларды тыңдады. Сонымен бірге ақынның өзі бастап шәкірттері Қостай ой саларлық өлеңдер оқыды. Биыл қаламгер үшін табысты жыл болған. Дәл осындай кештерін Алматы мен Тараз қалаларында өткізген. Қазақ мәдениеті мен руханиятына қосқан
еңбегі бағаланып, мәдениет саласының үздігі атанды. Соңғы 20 жылда жазған өлеңдерін топтастырып, 3 жыр жинағын шығарған. Сонымен қатар мақал мәтелдер мағыналары хатты 2 томдық кітап жарық көрді. Көбен елестет алмас парасыз ұлтыңды сүйсем. Онда былай деді. Қартайған. Осы мақал айтысты республика көлемінде ұйымдастырсақ деген ой бар. Ол баяғы сол хабарда жүргенімдегі 1001 мақал 101 жұмбақ деген ойындарымыз еді ғой, біздің сол кезде редактор болып соны шығарғанбыз. Осы нәрсенің жұмбағын қойып, тек қана мақал, өйткені ұлттық тәрбие, ол салт сана, дәстүр деген сияқты, соның бәрі мақалдың ішінде. Сондықтан біз осы мақал жағын дамытқымыз келіп отыр. Бұл қазақ тілін дамытуға жасалынып отқан жұмыс шындап келгенде. Талдықорғанда бокстан қалалық ашық чемпионат басталды. Спорттық шара 10-11 жастағы былғары қолғап шеберлер арасында өтіп жатыр. Оған Шығыс Қазақстан облысы мен Алматы қаласы және Жетісу өңірінен 200-ге жуық спортшы қатысып отыр. Боксшылар бәсекесін қалалық мектептен тыс дамыту орталығы ұйымдастырды. Мектептен тыс дамыту орталығы Талдықорған заң колледжі базасында бой көтеріп отыр. Ол спорттың 5 түрін қамтиды. Мұнда қазірдің өзінде 200-ге жуық бала тіркелген. Оның жартысы бокспен шұғылданады. Бүгін дайындық алаңдары мен спорт залдары салтанатты түрде ашылды. Бұл рәсімге облыстық спорт басқармасының басшысы Нұрбақ Теңізбаев пен бокс өнерінің майталмандары қатысты. Әр залды аралап көріп, орталықтың сапасына жоғары бағасын берді. Өздерінің рингісі бар, өзінің жаңағы бүкіл құрал жабдықтары бар. Соны ары қаратай әлі дамытамыз. Бұл залға жаңағы өзінің раздевалкалары бар екен, киінетін, шешінетін жерлері бар. Залымыз енді жаңағы бүкіл жаңағы стандартқа сай келіп тұрған зал болып есептелінеді қазіргі уақытта. Енді бұндай залымыз Талдықорған қаласында ашылып жатқанға өте қуаныштымыз. Бұдан кейін жарысқа кезек берілді. Оған 20 түрлі салмақ бойынша жасөспірім боксшылар өнер көрсетті. Барлығы жақсы дайындықпен келген. Спорттық шара былғары қолғап шеберлері үшін аса маңызды. Үздік шыққандары өз аймақтарының құрамасына алынып, келер жылы облыстық және республикалық турнирлерге жолдама алатын болады. Балаларымызды іріктеп, және де жарысқа деген ұмтылысын, күш-қуатын арттыру мақсатында сол балаларға ұйымдастырып жатырмыз. Және де осы біздің тәуелсіздік Қазақстанымыздың 30 жылдығына орай келіп отыр бұл жарысты. Осы мына бірінші жалғыз жарысымыз және мына жарыс залымыздың ашылу салтанаты да өтіп жатыр осымен қатар. Бұл турнирде мектептен тыс дамыту орталығының өрендері үздіктер тізіміне кірген. Олар жарыстың бірінші күнінде жақсы дайындық деңгейін көрсетіп, келесі кезеңге өте білді. Болашақта олардың ішінен әлем чемпиондары шығарына жергілікті мамандар күмән келтірмейді. Досуг был у них занят. Біз денсаулығы мықты ұрпақты тәрбиелеп, спортқа тарту үшін осындай орталықты ашып отырмыз. 9 бапкеріміз бар, барлығы спорт шеберлері. Бір жаттықтырушымыз халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Балалардың дайындығы да тегін. Осында келіп, алаңсыз жаттығуына барлық жағдайды жасадық. Бұл жарыс 3 күннен кейін аяқталады. Сол күні жеңімпаздар мен жүлдегерлер белгілі болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Аман сау болыңыздар.